Жамбылда асылып қаза тапқан келіншектің туыстары оның қазасына жігітін айыптап жатыр. Олардың айтуынша, көңіл қосқан азаматты әйелдің сеніне кіріп, әбден қарызға батырған. Ал берешегін өтей алмаған Айгерім Молдатаева күйзеліске түсіп, ақыры өз-өзіне қол салуға мәжбүр болған дейді туыстары. Сондықтан марқұмның жақындары әлгі жігітке қарызды төлетіп, өзін жауапқа тартқызуды талап етуде. Айгерім Молдатаева ауладағы қораның ішінде 3 мамырда асылып қалғаны. Бұрын тұрмысқа шығып ажырасқан Айгерімнің бір баласы бар. Ол өзінен 2 жас кіші жігітпен көңіл қосып, ғашықтардың құпиясы Айгерім қаза болғаннан кейін жария болғаны. Әрі сол азамат оның өліміне себепкер дейді марқұмның жақындары. Олардың айтуынша 27 жастағы жігіт оны қарызға белшеден батырып, ақыры берешекте өтей алмаған келіншек өмірімен қош айтысқаны. Бұл жерде 201-ден кемін алыптым, хоум кредиттен ақшалай алғаны. Мына товарный алғаны тоже 301-ден кемін ол. Товарный деп оформить еткен, бірақ ақшалай алған. Ең соңғысы Каспийден 1 000 000 алған ғой. Сонда мына кредиттерін бәрін оған қалай бере береді түсінбеймін. Оның арасында продюшкаларынан алған дейді. Айгерім қаза болған соң жігіт әкесімен бірге оның туыстарына көңіл айтуға келгені. Сол кезде 27 жастағы азамат сүйіктісіне әр жерден қыруар қаржы алдырғанын мойындаған дейді марқұмның туыстары. Ал оның әкесі барлық берешекті өтеп беруге уәде етіпті. Кішкене ақыл есіңізді жинаңыздар. Сәдетте қалғаны бар, жерде келеді. Иә. Сонда өтті жинап жазыңыздар. Алайда кейіннен бұл сөз құрғақ уәде ретінде қалып, екінші тарап айтқанынан айнығаны. Бет жүзін көрсеткісі келмеген баласы да әкесі де берешекті өтеуге қарсымыз дейді. Айтуларынша, банктен 27 жастағы азамат алдырды деген 2,5 миллион теңгені толық өтеп берген. Басқасына қатысымыз жоқ дейді. Қара жамылған отбасы қыздың өліміне болмай қалған күйеу бала айтты және ол 5 миллионға жуық қаржыны өтесін деген сарында үстінен арыз түсірген. Алайда қылмыс құрамының жоқтығына байланысты іс жабылып тынды. Қазіргі таңда осы дерек бойынша қылмыстық құқық бұзушылықтың құрамын болмауына байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалды кодексінің 35-ші бабы 1-ші бөлігі 2-ші тармағымен қылмыстық іс өндірістен толық тоқтатылды. Күндерін әзер көріп отқан отбасы мұнымен шектеліп қалмақ емес. Олар арызды қайта қарату үшін прокуратураға шағым түсіргелі жатыр. Дархан Бақытбек, Ардақ Махатов, 77 News.